Ассаламу алейкум, көзіқарақты көрермен. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы. Студияда Арман Кенжебек. Алдымен әдеттегідей аңдатпаға шолу жасайық. Түрмеде сотталған әйел жүкті болып қалды. Темір тордың ар жағында жүрген жазасын өтеуші кімнен және қалайша құрсақ көтерді? Последнее установлено, что осужденные для встречи с другим осужденным им было предоставлено свидание сотрудникам следственного изолятора. Қаламыздағы Бадин көшесінің тұрғындарын сапасыз жолдың жай күйі толғандырады. Толығырақ бүгінгі топтамада. Қарағандылық мектеп оқушылары қол буынының протезін жасап шығарды. Басты жаңалықтардан бастайық. Қарағандыда ұрлық фактісі бойынша сотталған әйел түрмеде жүкті болып қалды. Енді қос ғашыққа заңсыз кездесу ұйымдастырған үшін ақша алған қарауыл қызметкері сот алдында жауап береді. Мәселенің мәнісін тілшіміз тарқатып айтсын. Қылмыстық атқару жүйесінің қызметкерлерін аяқтарынан тік тұрғызған бұл оқиға былтырғы жылы басталып, ұрлық үшін жауапкершілікке тартылған әйел сотталған азаматпен тергеу изоляторында 4 рет кездескен. Ал бұл жұпты жолықтырған үшін түрменің қызметкері қомақты қаражат алып тұрған екен. В ходе расследования было установлено, что осужденные тергеу материалдарына сай, әйел өзге сотталушымен бірге тергеу изоляторының қызметкерінің арқасында кездескен. Бірақ бұл жұмыс үшін қарауыл жүйелі түрде ақша алып тұрғаны анықталды. Бұл оқиғадан кейін аталмыш тергеу изоляторының біраз жауапты тұлғаларына сөгіс жарияланды. Арыз жазғаннан кейін аяғы ауыр әйелде түсік болды, дейді құзырлы органдағылар. Ал прокуратурамен келеңсіз жағдай болған түрмеде тексеріс жұмыстары басталыпты. Имеется еще одно уголовное дело в отношении других сотрудников учреждения, которое находится на стадии расследования в данном случае. По нему еще пока процессуальное решение не принято. Зардап шеккен әйел қауіпсіздік шаралары үшін өзге түзеу мекемесіне ауыстырылыпты. Сондай-ақ оның ұрлық фактісі бойынша жазасын өтеп жатқандығы да белгілі болды. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал шаһарымыздағы Бадин көшесінің тұрғындары бір жылдан бері өздері тұратын шағын аудандағы коммуналдық мәселелерден арылар емес. Олардың айтуынша, өткен жылы Қарағанды су компаниясы құбырларды жаңартамыз деп жол бойын қазып, асфальтты алып тастаған екен. Бірақ жұмыстары аяқталған соң қазылған жолдарды сол күйі тастап кете барған. Бадина көшесіндегі бұл батпақтың орында бір жыл бұрын асфальт төселген жол жатқан болатын. Қазір әр жерден бір ойылып қалған, көше бойы лаймен суға толып қалған. Құбырларды ауыстырамыз деген компания басшылығы да сол кезде халыққа бұзған жердің бәрін қалыпқа келтіреміз деп уәдесінде берген екен. Бірақ бір жылдан аса уақыт өтсе де тұрғындар жөнделген жол түгіл қазылған жерлердің өзі қалыпқа келтірілмеген дейді. Бір өкініштісі, бір жыл бұрын ғана тұрған тақтайдай жол осы халықтың қаржысына салынған екен. Мы своими силами, жильцы сами себе благоустраивали этот тротуар. Біз бұл көшедегі тротуар мен жолдарды өз қаражатымызға салған еді. Қарағанды су келді да құбыр ауыстырамыз деп жолды қазып тастады. Бастапқыда олар көше тұрғындарына жұмыстар аяқталған соң бәрін қалыпқа келтіреміз деген. Бір жыл болды, өзгеріс жоқ. Қар еріген соң балалардың мектепке қатынауы тіпті қиындап кетті. Мы падаем, проваливаемся. Здесь просто насчет мусорки сказать. Глина. Бадин көшесінде тұратын халық осы жол бұзылғалы бері Прогресс көшесіндегі аулалармен жол қысқартып жүрген. Бірақ аталмыш көшенің тұрғындары ауласын қоршап жолды жапқаннан кейін халық еріксіз су кешіп лай көшемен жүруге мәжбүр болған. Қыста жауған қардан білінбеген жол бойының көктем шыға жағдайы мүлдем ушығып кеткен. Жолға жақын тұратын үйдің бірінші қабатында тұратындар үшін жер кепкенше маза жоқ енді. Себебі көше бойына қазылған жерлерден арықшалар пайда болып, жиналған судың бәрі жер төреге кетіп отырған. Фундамент полностью вырыли, выпад дом. Күн жылыған бойда қазылған жерлермен су жиналып, үйдің жер төлесіне кіріп жатыр. Нәтижесінде бірінші қабатта тұратындардың қабырғаларын дымқыл тартып, көгеріп жатыр. Тұрғанына өзі жарты ғасыр болған, бұл үй бір күні құлайды. Бар жолдан айырылып, етігімен су кешіп жүрген тұрғындар Қазбек би ауданы мен қадағалаушы органдарға аталған мәселені тез арада шешіп беруін сұрап отыр. Ал бұзылған жерлерге жауапты мекеме анықталып, қалпына келтіргенше шырық тесік жолдарды тұрғындар өз күштерімен болсын бітеп жатыр. Мы засыпали. Я говорю, я заплатила людям. Люди сделали насыпь, выровняли мне под балконом вот эту землю, чтобы, как говорится, вода не текла. Все. Я говорю, трактор они ремонтировали. Там поставили вот это все. И вот этими гусеницами они все разрыли по новой.
Аталған мәселе бойынша біз Қарағанды су компаниясына да барған болатынбыз. Жауапты мекеме өкілдері Бадин көшесіне 2016 жылы құбыр ауыстыру жұмыстарының жүргізілгендігін растап отыр. Бірақ жауапты мекеме күзге дейін бұзылған тас жолды толық қалыпқа келтіреміз дейді. Қарағанды су жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің Михайловка цехының бригадасы Бадина көшесі бойынша, яғни атап айтқанда 48-256 үйлер аралығында 3 километр су құбырын ауыстыру бойынша жұмыстар жүргізген болатын. Бадина 176 үй мекенжайы бойынша тұрғындар өз қаражаттарына асфальттау жасағандықтан жұмыс соңында біздің бригада жайластырды. Бірақ асфальттау жұмыстарын 2017 жылдың жазғы кезеңінде жүргізетін хабарлаймыз. Бадина көшесіне қазірдің өзінде Қарағанды су компаниясының бригадасы қиыршық тастарды тасып жол құрылысын бастап кеткен көрінеді. Енді жер кепкеннен кейін асфальтты төсеу жұмыстарына кіріспек. Жанайдар Майкин, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде, Арқа аймағы кезекті мәрте ғарышкерлерді күтіп алды. 13 сәуір күні Астана уақытымен 17:21 Жезқазған қаласының оңтүстік шығысында ғарыш кемесінің түсіру құрылысы сәтті қонды. Төл мерекелер қарсаңында дін аман жерге оралған экипаж мүшелерін Қарағанды облысы әкімі де салтанатты түрде қарсы алды. Байқоңырдан ұшқан кемені арқа даласы күтіп алады деген мәтел бар ел арасында. Осының тағы бір дәлел ретінде Жезқазған қаласынан 147 шақырым жерге кезекті мәрте ғарыш аппараты қонды. MX-49-50 деп аталатын экипаждың құрамында ресейлік Андрей Борисенко, Сергей Рыжиков және америкалық Роберт Шейн болды. Роскосмос пен НАСА-ның бірлескен экипажы ғарыш кеңістігінде 173 күн өткізген. Экипаж мүшелері жарты жыл бойы халықаралық ғарыш станциясына жерден жеткізілген жаңа технологияларды орнатып, жұмысын жетілдіре түсті. Сондай ақ басқа да ғылыми тапсырмалар мен түрлі тәжірибелерді жүргізген. Біз халықаралық ғарыш станциясында арнайы тапсырмаларды орындадық. Оның маңыздысы аталмыш станцияның жұмысын жерден басқару құрылғыларын орнаттық. Сондай-ақ біз ғарышта кәдімгі бұрыш тұқымын өсіреміз деген болатынбыз. Бірақ құрылғыларымыз істен шығып, ойымыз жүзеге аспай қалды. Алайда америкалық әріптестеріміз басқа өсімдіктерін өсіріп шығарды. Қазір ол зерттеуге жіберілді. 13 сәуір күні Жезқазған маңында қонған ғарышкерлер жедел Қарағандыға жеткізілді. Құрметті қонақтарды облыс әкімі Ерлан Қошановтың өзі арнайы қарсы алып, жерге аман-есен оралуларымен құттықтады. Құрметті экипаж мүшелері, сіздерді жерге аман-есен оралуларыңызбен шын жүректен құттықтаймыз. Қазақ жері, оның ішінде Қарағанды аймағы ғарышкерлерді алғаш рет қарсы алып отырған жоқ. Кеңес кезінен бері біздің аймақта ғарышкерлер сапарын сәтті аяқтауда. Сіздердің осы жолғы маңызды сапарларыңыздың сәтті аяқталғанына қуаныштымыз. 42 жастағы Сергей Рыжиков үшін бұл ғарыш кеңістігінде алғашқы сапары. Сергей ұшып қону барысында кеме капитаны болса, халықаралық ғарыш станциясында порт инженері қызметін атқарған. Өз кезегінде жылы шыраймен қарсы алған Қарағанды жұртшылығына ғарышкерлер де алғысын білдірді. Құрметті қарағандылықтар, бізді құшақ жая қарсы алғандарыңыз үшін алғысымыз шексіз. Қазақстанды қазір ғарышқа шығатын қақпа деп атап жүр. Ол шындық. Осы уақытқа дейін қаншама ғарышкерлерді қарсы алдыңыздар. Алдағы уақытта да бірлесіп жұмыс істейміз деген ниеттемін. Айта кетейік, бұл жолғы ғарышкерлердің қону күні өздерінің төл мерекесі қарсаңда болған елеулі оқиға болды. Осыдан тура 56 жыл бұрын 12 сәуірде Байқоңыр ғарыш айлағынан Союз кемесімен Юрий Гагарин адамзат тарихында алғаш рет ғарышқа сапар шеккен еді. Ал бұл жолы арқа жерінен сәтті қонған экипаж 2016 жылдың 19 қазанында Союз MS-02 кемесімен ғарышқа аттанған болатын. Жанайдар Майкин, Исламбек Оспанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Қаламыздағы ер балаларға арналған Қазақ түрік лицейінің оқушылары қол буынының протезін жасап шығарды. Жасанды қол бөлігі балаларға арналған. Жоба авторлары жасанды қол буынын туа бітті дене кемістігі бар және белгілі бір себептерден қол аяғынан айырылған балғындар үшін жасап шығарғандарын айтады. Бір қызығы, протезді жасап шығаруға көп уақыт кетпеген. Жас өнертапқыштармен арнамыздың тілшісі Анар Қанатқызы сұхбаттасып қайтты. Что? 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 Что?
Әлішер Смағұлов пен Эдуард Тен бастаған мына оқушыларға қол буынының протезін жасап шығару үшін физика пәнінің мұғалімі Алтынбек Қарабатыров ықпал еткен. Ұстаз бұған дейін жоспарлаған идеясын Павлодар қаласындағы қазақ-түрік лицейіндегі оқушылармен бірлесе отырып жүзеге асырған. Ал бүгінде ол қаламызға келіп аталмыш білім мекемесінде оқушыларға білім нәрін сусындатумен қатар жасанды дене мүшесін құрастыру жұмысын одан әрі жалғастыруда. Павлодарда істедік. Саша деген бала сол протезді қолданып отыр. Үй жақсы, нормально, даже кейбір параметрлерден, американский протезлерден жақсырақ. Себебі мына жақта әртүрлі функция қоюға болады, то есть адамға байланысты қандай особенностьтар, ерекшелер бар қолында, соны қолданып, как бы өз қолына, оған сай қолы шығаруға болады. Идея в том, чтобы каждая школа имела 3D-принтер и могла помогать детям. Мынау 3D принтер деп аталатын заманауи құрылғы. Осы құрал оқушыларға ұстазынан кейін көп көмек көрсеткен. Ең бірінші балалар қол протезінің сызба нұсқасын ноутбукте дайындап алып, 3D принтеріне жібереді. Содан соң аталмыш жабдық жіп сияқты пластиктің көмегімен жасанды қол буынының бөлшектерін жасап шығарады. Америкада сатылатын протезге қарағанда, ол әлдеқайда арзан болады. Мысалы, осы протез 600-700 теңге болады, ал Америкада сатылатын протездер олар бірнеше мың доллар болады. Алдағы уақытта жас өнертапқыштар протездің жаңа үлгілерін жетілдірмек. Олар иықтағы жүйке талшықтарынан күш алатын сенсорлы құрылғының жаңа моделін ойлап таппақшы. Осылайша біз тәрбиеленушілеріміздің бойында ғылымға деген қызығушылық пен жақындарымызға көмектесу құштарлығын да оятамыз, деді ұстаз Алтынбек Қарабатыров. Анар Қанатқызы, Олжас Ғаббас, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыстық тері аурулары диспансерінде ашық есік күні ұйымдастырылды. Онда тері ауруымен ауыратындар мен жынысты қатынас арқылы дер жұқтырғандарға тегін қаралатындай мүмкіндіктер қарастырылған. Сондай-ақ науқастар учаскелік дәрігерден жолдама алмай-ақ өздері келіп қаралды. Ашық есік күні жыл сайын өткізіледі. Өңірде жыныстық қатынаспен ауыратындар 3%-ға дейін өскен. Оның бір себебі Қарағандының еліміздің географиялық орталығында орналасуы және қаламыздың үстімен жолаушылар да көп жүреді. Оқу орындарында жастардың қауіпті ауруларды жұқтырмас үшін диспансер дәрігерлері түсіндіру насихат жұмыстарын да жүргізеді. Заразных кожных заболеваний, таких как грибковая инфекция, чесотка, это дерматомикозы. Жұқпалы аурулар бойынша Қарағанды өңірінде қышыма, мерез ауруларымен ауыратындар жиі ұшырайды. Олардың кейбірі өршіген аудандарда бар. Неге екені белгісіз, қышыма дерті қала тұрғындарына көбірек кеседі. Ақ халаттылардың пікірінше, жұқпалы аурулардың ішінде қышыма дерті де жұқпалы болып келеді. Жұқпалы тері аурулары адаммен амандасқанда, ол адамның заттарын тұтынғанда да жұғуы мүмкін. Сондай-ақ тері дертін жұқтырмас үшін адамдар уақытылы жуынып, ішкі киімдерін ауыстырып отыру керек. Ауруханада ақылы түрде анонимді бөлім қызмет атқарады. Жыныстық жұқпалы тері дертін жұқтырғандар сонда келіп куәлігін көрсетпей-ақ емделуге болады. Уақытсыз жыныстық қатынас кездерінде, ол сақталмайтын кездерінде және де жаңағы ер адамдарда 3-4 күндері белгілі болады. Ол таңертең уақытта кіші дәрет көтерарда жаңағы аурулардың бір-біріне жабысып кіші дәреттің жүрмеу қалуы және де таңертең тұрғанда кіші дәрет шығатын жерден іріннің көрінуі, сол уақытта келіп бізге қаралуға болады. Диспансерде тері аурулары мен жыныстық ауруларды емдейтін және зерттейтін арнайы орталық жұмыс істейді. Сондықтан жұқпалы дертті жұқтырғандар кеселін асқындырмай, бірден дәрігерге қаралған дұрыс дейді медицина мамандары. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда таза парақтан деп аталатын акция басталды. Аталмыш іс-шара аясында сәуірдің 10-нан бастап шілденің 1-іне дейін заңсыз қолданып жүрген электр көзі мен жылу энергиясын тұрғындар заңдастыра алады. Бірақ қызмет көрсетуші компаниялар науқан барысында тек заңдық қызметтер көрсетіп, коммуналдық қарыздарды сол күйінде қалдырмақ. Таза парақтан акциясының аясында облыс бойынша еш қиындықсыз тұрмыста қолданылатын қызмет түрлерін заңдастыратын мүмкіндік бар. Аталмыш акцияның басты мақсаты тұтынушылардың әлеуметтік-экономикалық жағдайын ескеріп, осы күнге дейін электр қуаты мен жылу энергиясын тегін пайдаланып жүрген тұрғындар санын азайту. Коммуналдық қызмет өкілдерінің айтуынша, электр энергиясын пайдалану да тиісті ережелер сақталмаған жағдайда тұтынушылар үлкен көлемде коммуналдық қызмет түріне берешек болып қалады.
Қаламыздағы тұтынушылардың біраз бөлігі электр энергиясын заңсыз пайдаланады. Осы тұрғындардың тұрмысын жеңілдету мақсатында акция өтіп жатыр. Себебі заңсыз қолданылған қызметтер үшін тиісті шаралар қолданылатынын білеміз. Тағы бір ескере кетер жайт, осы күнге дейін заңсыз қолданылған тұрмыстық қызметтер үшін еш жаза да қосымша өтемақы да алынбайды. Тек берілген мерзім ішінде пайдаланатын қызметтерін заңдастырса болады. Бұл акция бар жоғы 3 ай ғана өткізіледі. Егер де осы уақыт аралығында тұтынушылар заңсыз қолданылып жүрген коммуналдық қызмет түрін заңдастырмаса, тиісті шаралар қолданылады. Қарағанды су қызметкерлерінің айтуынша, аталмыш науқан тұрғындар арасындағы су электр энергиясына қатысты заң бұзушылықтармен күресуге көп септігін тигізеді екен. В этот период принимаются заявления. Шай мерзімінде келісім шартсыз тұрмыстық қызмет түрін пайдаланатын тұтынушылардан өтініш қабылданады. Осы уақыт аралығында тұрғындар тіркеліп үлгерсе, ешқандай заң бұзушылық тіркелмейді. Ал Теплотранзит компаниясы болса, акция барысында тек зәулім үй тұрғындарымен шектелетіндіктерін айтып кетті. Мұндай акциялардың электр қуаты мен жылу энергиясының жыл сайынғы шығын көлемі көбейе түскендіктен ұйымдастырылғандығын да ескерді. Аталмыш акция таза парақтан деп аталса да, коммуналдық қызмет түрлеріндегі қарыздарға жеңілдіктер жасалмайды. Аяжан Ералқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өлкемізде балабақша жасындағы бүлдіршіндерге арнайы ашық сабақ өтті. Электр қуаты қауіпсіздігін сақтау жайында балапандар да аз білмейтін болып шықты. Аталмыш сабақ үйреншікті балабақша қабырғасында емес, Қарағанды жарық мекемесінде өткізілді. Қызықты дәріс мектеп жасына дейінгі балалар үшін ерекше саяхат болды. Қарағанды жарық мекемесінің қабырғасында балабақша жасындағы балалар үшін алғаш рет электр қуатының қауіпсіздігін сақтау жайында түсіндірме әрі ойын түрінде ашық сабақ өтті. Бүлдіршіндер қауіпсіздік ережесін білмегендіктен ойнап жүріп жазатайым оқиғаларға да кездескен. Сондай жағдайлардың алдын алу мақсатында осындай шаралар ұйымдастырылады, дейді Нұрлан Құрманғали. Балалар болашақта тоқтың қауіптілігін біліп, ойын түрінде жеткізіп оларға, болашақта олар тоққа түспегендігін қалаймыз. Сондықтан да осындай жиі шараларды біз өткізіп тұрамыз. Өтек, фен, шайнек – бұл тек тұрмыста керек құралдар емес, балабақша жасындағы бүлдіршіндерге де қауіп төндіретін электр көздері. Аққу балабақшасының балалары бүгінгі сабақ барысында электр құралдарының қыр-сырымен танысты. Балабақша тәрбиеленушісі Сергей Осип бұл саяхаттың қызықты өткендігін айтады. Я много узнал о электробезопасности. Экскурсия бүлдіршіндер үшін қызықты өтті. Олар қойылған сұрақтар мен квест ойындарына белсенді қатысты. Ал ашық сабақ соңында балалар естелік суреттерге түсті. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай сабақтар енді мектеп оқушылары арасында өткізіледі. Аяжан Ералқыз, Жасылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында мемлекеттік қызметкерлер бір күнге өздерінің лауазымдық міндеттерін ұмытып, спортқа көңіл бөлді. Әкімдікте жұмыс атқаратын азаматтардың арасында жылда ұйымдастырылатын дәстүрлі турнирге биыл да қатысушылардың саны көп болды. Додада үздік танылғандарға мадақтама мен бағалы сыйлықтар табысталды. Бүгінгі додаға келушілердің қатарында Теміртау әкімдігінің қызметкері Дияс Қорабаев та бар. Ол бұл турнирге биыл алғаш рет қатысып отырғандығын айтады. Бұл додаға Диас бастаған Теміртау қаласының ұжымы бір ай көлемінде дайындалған екен. Жалпы аталмыш командадан осы жарысқа 25 адам келген. Диастың айтуынша осындай жарыстарды өткізіп тұрған дұрыс. Негізі дұрыс деп ойлаймын, өйткені әр адам спортпен айналысқан дұрыс. Және де ешқандай бір енді жаңағыдай акимат болсын, жаңағыдай ВД болсын, МПС болсын, ешқандай бір енді келмеу деген болмайды, барлық келіп жатыр. Енді басқа мамандармен таныстырып, басқа райондарды, Бұқар районы, Қарағанды адамдарымен танысып, кішкене ой пікірлерімізді айтып деген сияқты. Бұл орыстарда бір сөзі ғой, обмен опытом дейді. Бұл дода гимнастика, спорттық би, қол күресі, үстел теннисі сынды спорт түрлерінен өтті. Жылда ұйымдастырылатын бұл додаға осы жолы 3 команда атсалысты. Олар Бұқар Жырау ауданы, Қарағанды қаласы және Теміртау қаласы. Мамандардың айтуынша, бұл жарысқа негізі 4 команда қатысу керек екен. Су тасқынына байланысты Қарқаралы ауданының командасы келе алмапты. Бүгін мемлекеттік қызметшілер арасындағы дәстүрлі түрде өткізілетін жыл сайынғы спартакиада. Бұл қалалық кезең облыстық жарыстағы іріктеу болып табылады. Бүгін осы шараға қатысып отқан Қарағанды қаласы, Теміртау және Бұқар Жырау ауданы. Өкінішке орай су тасқынына байланысты Қарқаралы келе алмай қалды бүгінгі шараға. Қазіргі таңда 3 команда қатыспақшы бүгінгі спорттық шарамызға. Спартакиадаға 8 спорт түрі кіріп отыр.
осы турнирде үздік деп танылғандарға мадақтамамен қатар бағалы сыйлықтар және облыстық додаға жолдамалар тапсырылды. Ал облыстық бәсекеде жеңімпаз атанғандар олимпиада секілді 4 жылда бір рет болатын республикалық жарысқа барады. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бірінші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легіміне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөлісулеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.